Тараз қаласының нөмірі 30-шы мектеп гимназиясында IT-сыны башылды. Бұл шахарда ашылып отырған екінші орталық. Мұнда 8 және 16 жас аралығындағы оқушылар 3 модульден тұратын оқу бағдарламасымен оқиды. Сынып 10 компьютермен жабдықталған, аптасына 200 оқушы роботтық техникамен бағдарламалау негіздерінің қыр-сырын тегін үйренеді. Өңірде жыл соңына дейін 12 IT-сыны башу жоспарланған. Айта кету керек, бұл орталық Қазақстан Республикасына еңбегін сіңірген өнер қайраткері Алтынбек Қоразбаевтың демеушілігімен ашылған. 4 бағыт бойынша оқытылады: инженерия, 3D программирование, программалау және робототехника бойынша. 3D моделирование бойынша олар 3D Autodesk деген бағдарламалармен жұмыс істейді, ал робототехникадан Arduino, Lego деген құрылғылармен өздері робот құрып, командалар беріп жұмыс істеткізеді.